Солтүстік Қазақстан облысында 18 сүт ферма салынып жатыр. Олардың құрылысына республикалық бюджеттен 17 миллиард теңге бөлінген. Бүгін премьер-министр Олжас Бектенов аталған аймаққа жұмыс сапарымен барды. Үкімет басшысы коммуналдық энергетикалық салалар мен бірқатар жеңіл және өңдеу өнеркәсібінің ауыл шаруашылығы, машина жасау кәсіпорындарының жұмысымен танысты. Бұл қызылжар сүт зауыты елішінде ақылды ферма деген аты бар. Өйткені малдың жем шөбі күтімінен бастап сүт алу және өңдеуге дейінгі барлық процесс автоматтандырылған. Үш жыл ішінде мал басы екі есе өсіп 1500-ге жеткен. Былтыр кешен 6000 тоннадан астам сүт өндірген, сәтін салса солтүстік Қазақстан облысында осындай тағы 18 ферма салынады. Коровы нетеля наши завезены. Сиырларымыз Еуропадан, Германия, Австриядан әкелінген зауыт заманауи стандарттар бойынша салынды. Цифрландыру қолданылады. Барлық жұмыс бағдарламамен басқарылады. Ал бұл кәсіпорында сүт қайта өңделеді. Зауыт 20 жылдан астам уақыт бойы табысты жұмыс істеп келеді. Өткен жылы 105 мың тоннаға жуық дайын сүт өнімі өндірілген. Мемлекет басшысының үкіметке жүктеген міндеті де осы. Дайын ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеу және экспорттау көлемін арттыру. Сондай-ақ премьер-министр ауыл шаруашылығы техникасын шығаратын кәсіпорынның жұмысымен танысты. Мұнда тіркемелер, өздігінен жүретін бүріккіш техника, сыйымдылықтар, тасымалдау құралдары құрастырылады. Айта кетейік, еліміздің агро саласындағы техникалардың 75% тозған. Өткен жыл табысты болды. 250-ге дейін тіркемелерді және 70 бүріккіш техникаларды саттық. Мынадай кешенде жоғары сұранысқа ие. Негізінен егінді аймақтардың шаруалары көп алады. Көрші елдерге де экспорттаймыз. Петропавлда жылу электр орталықтары мен желілердің тозығы жеткен. Алдағы 3 жыл ішінде аймақта 739 шақырым электр желілері жөнделіп 240 қосалқы станса салынады. Ол үшін жыл сайын бюджеттен 4 миллиард теңгеден қаражат бөлініп отырады. Өткен жылы меншік иесімен мемлекет қаражатына жылу электр орталықтары 53%-ға дейін жаңартылды. Электр желілері 100% ескірген. Жылу желілерінде де проблемалар бар. Жоспар бекітіліпті. Үкімет бақылауында, бірақ қос тараптында жауапкершілігі болуы керек. 2027 жылға дейін желілер барынша жаңартылады деп ойлаймын. Сонымен қатар қаланың жол көлік инфрақұрылымымен танысты. Биыл өңірде республикалық және жергілікті маңызы бар автожолдарды салуға және жөндеуге 39 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген. Аймақта тасқын қаупы жоғары. Мұндағы негізгі су көздері Астана, Сергеев және Петропавл қоймалары. Сергеев су қоймасындағы су мөлшері 82%-ға жеткен. Үкімет басшысы өңірлердің әкімдері мен төтенше жағдайлар министрі Шыңғыс Әріновтің су тасқыны жағдайын бақылау бойынша жүргізіп жатқан жұмыстары туралы есептерін тыңдады. Өздеріңіз білесіздер, еліміз бойынша су тасқыны болып жатыр қазір кейбір өңірлерінде. Қазір жеке құрам техника барлығы жұмылдырылды, бірақ та енді жағдай күрделі, барлық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Зардап шеккен адамдарды көмек көрсетіледі, көмексіз, үкіметтің көмегінсіз, назарынсыз ешкім қалмайды. Аймақта бірқатар автожол көпірлерінің конструкциялары апатты жағдайда. Осыған байланысты көліктерді басқа баламалы жолдарға бағыттау мәселелері қарастырылуда. Айта кетейік, өңірде 87 елді мекенде қызыл су жүру қаупі бар. Асылбек Тойбек, Асхат Әзіретханов, Жібек жолы.